Сәлем бердік. Келін асханасымен бірге 8 март деген медовый печеньелер жасайық. Өте дәмді, жұмсақ, үлбірек, қатты емес коржықтарымыз. Аналарыңызға, әпкелеріңізге, сіңлілеріңізге сыйлық жасаңыздар. Разрезінің өзін қарасаңызшы қандай жұмсақ. Өз қолыңызбен жасағандықтан бәрі қуанып қалатын болады. Ол үшін судың буында 2 ас қасық, яғни 140-150 грамм балды ерітеміз. Оған 80 грамм сары май және 150 грамм қант қосып, судың буында ерітеміз. Қантымыз еру керек, майдаланып, жоқ болған кезінде іртіктері сол кезде судың буынан аламыз. Және сәл-сәл кішкене суытып, 2-3 минут араластырып суытамыз да, оған 2 жұмыртқаны қосып, тез-тез араластырып жібереміз, жұмыртқамыз пісіп кетпеу үшін. Бәрі бірігіп араласқан соң 450 грамм ұнымызға 1 шай қасық разрыхлитель қостық, қопсытқыш салып, және нанымызды, қамырымызды илей береміз. Өстіп вилкамен араластырып аламыз. Ұнымыздың бәрін бірақ салмаймыз. Мен 2 стаканнан бөлдім. Толығымен өстіп 3 бөліп саламын, араластырып аламын. Қатты ұнды көп қосып жібермеңіздер. Сол кезде қамырларыңыз дайын піскен корждарымыз қатты болып қалады. Өстіп біртіндеп ұнды контролировать етіп тұрасыздар. Толығымен 2,5 стакан ұн кетеді. 450 грамм ұн. Біркелкі қылып араластырамыз. Ұнымыздың бәрі тарқаған соң бетіне пищевой пленка жауып 1 сағатқа тоңазытқышқа қоямыз. Сол кезде қазір біздің сұйық болып тұрған қамырымыз қатайып, иленуге келеді. Осындай салфановый пакетке салсаңыздар болады, немесе жаңағы ыдысымыздың бетін салфанмен жауып қойсаңыздар болады. 3 бөлікке бөліп, ақырындап жаюды бастаймын. Тефлоновый қағаздың үстіне ұнды сеуіп, қамырымызға кішкене ұнды сеуіп, оқтаудың көмегімен жая беремін. Және мен 8 март деген жазуымызды компьютерден распечатать етіп дайындап алдым. Өте үлкен қылмадым. Бір торттың размері шығады. Общий 8 март деген жазуды алатын болсақ, өстіп шет-шетін кішкене түзулеп аламын да, бетіне ұн сеуіп жіберемін. Жаңағы қағазымыз жабысып алынбай қалмау үшін, өйткені бұл қамырдың арасында бал болған соң кішкене жабысқақ болады. Осындай пышақтың әртүрлі ас үй көмекшілерін қолдансаңыздар болады. Кесуге арналған, ұштарында иректер бар. Тура осы берген ингредиенттер құрамынан бір үлкен 8 деген цифра жасасаңыздар болады. А4-дан 8 деген санды кесіп аласыздар да, үлкен бір дал торт жасасаңыздар болады. Мен жасап көрдім. Видеосы жақында шығады. Немесе 2 корж жасасаңыздар болады. Цифра немесе 23 деген сандар туған күн иесінің жасын жазсаңыздар болады. Кесіп алған коржымызды, қайтадан нанымызды қайтадан қолдана береміз. Қамырымыз өте қолдануға ыңғайлы, қатты жабыса бермейді. Осындай немесе астына бір тефлон қағазын және үстіне тағы да бір тефлон қағазын төсеп жайсаңыздар да болады. Мен дайын әріптерді пешке сала бердім. 180 градус қызып тұрған пеште 5-7 минут аралығында піседі. Қарап тұрыңыздар, көбінесе уже 5 минутта дайын болады. Қатты шеті қоңырланып кетпеу керек. Сол кезде уже шеттері қатты болып кетеді. Сарғайып бастаған кезде қарап тұрасыздар, байқайсыздар, ала береміз. Бір сарғайып, әдемі болып көтерілген кезде. Мен сіздерге айтқаным жаңағы, тура осындай 8 деген үлкен А4 кесіп алып, 3-4 корж пісіріп, үлкен торт жинасаңыздар болады. Осы қамыр мөлшерінен менде 4-8 деген цифра шықты. Және 4 қатардан болды. 4 М деген әріп, 4 А деген әріп, 4 Р деген, және 4 Т деген әріптер шықты. 4-4-тен бәрін санап алдым. Және тағы да печенье жасауға артылды. Печенье домалақ печенье жасадым. Үстін әсемдеу үшін. Мені қызып тұрған пешке қазір өстіп саламын. Артылған қамырымыздан осындай печеньелер жасап жатырмын. Балаларымыздың бәріне ұнады, жолдасыма да ұнап қызығып
жеп қойдық, жұмсақ болды. Міне қызып, өстіп көтеріледі, әдемі болып сарғайған кезде ала береміз. Осы печеньеларды бетін әсемдеуге қолданамын, майда печеньеларын. Міне біздің бүкіл коржықтарымыз дайын болды. 4-4-тен пісіріп алдым. Және содан соң крем жасай бастаймын. Ол үшін ең бірінші 400 грамм творожный немесе сливочный сырды аламыз. Салқын болуы қажет міндетті түрде. 150 грамм қант ұнтағын сеуіп, 1-2 минут миксердің баяу жылдамдығында миксерлеп жібереміз. Арасындағы іртіктер кетсе болды. Клейгейімізді құя береміз. Клейгей 200 грамм алдым. Тура жетті осы бүкіл коржықтарымызды жинауға. Осы крем салқын тоңазытқыштан немесе мұздатқыштан шыққан 200 грамм сливкемізді құямыз, 33%. Және тағы да 1-2 минут миксерлеп жібереміз. Креміміз дайын. Қант ұнтағы өздеріңіздің талғамдарыңызға байланысты тағы да қоссаңыздар болады. Толық қажетті заттар видеоның астында описание бөлімінде көрсетілген. Және мен осындай подложкаға жинаймын. Бұл подложкамызды ватный дискті батырып алдым да спиртке және сүртіп шығамын. Стаканға кондитерлік қалташаны орнатамын. Оған насадканы саламын және лопатканың көмегімен кремімізді ішіне салып шығамын. Қалған кремімізді тоңазытқышқа салып қоямыз. Бөлме температурасында жылы болғандықтан тоңазытқышқа салып қоямыз. Және менде осындай клубничный джем бар. Соны арасына құйып шығамын. Кремімізді, коржықтарымызды алып, кремімізді осылайынан бір-бірден құямыз. Әдемі домалақ пішіндер болса болды. Егер сізде бұндай насадка болмаса, жұлдыз тәріздес басқа насадкалармен де осындай домалақ пішіндес размерде кремді құйып шықсаңыз болады. Менде вупипайға арналған насадка. Осылайынан кремімізді құйып шығып, үстіне екінші коржымызды қойып, оның да үстіне крем жағып, кремді құйып шығамыз. Және мен жаңа арасына клубничный джемімізден да құйып шықтым. Коржықтарымыз байқасаңыз қатты емес, ұрып көрсеңіз де тарсылдамайды, жұп-жұмсақ. Шет-шеті сәл қисық болып жатса, кесіп алсаңыздар болады, пышақтың көмегімен дүзулеп. Менің каналымда видео рецептер аптасына 3 мәрте шығады. Жіберіп алмау үшін қоңыраумен тіркеліп қойыңыздар. Және осы видеоны лайк басып, сұрақтарыңыз болса комментарийге жазып қалдырыңыздар. Капкейктер, хит болған трайфл, милка, вупипай десертінің, пиццаның жасалу рецептері бар. Қарап көріңіздер, сілтемесін қалдырамын. Бұл тортымызды қонаққа апарған болатынмын. Қыздар мерекесіне арнайы жасап, бәріне ұнады. Корждарымыз жұмсақ болып үлбіреп тұрды. Креміміз әдемі дәмі болған. Арасында клубничный джеммен ерекше үйлескен коржықтарымыз. Корждарды бір-бірінің үстіне қойған кезде осылайынан қолмен дүзулеп шығамын. Шетінің бәрі біркелкі орналасу үшін. Ең соңғы 4-ші қатарымыз. Кремді осылайынан құйып шығамын. Крем қолыңызда көп тұра берген сайын сұйыла бастайды. Сол үшін қалташаға көп құйып алудың қажеті жоқ. Қалған кремімізді тоңазытқышқа салып қоямыз. Міне біздің жасаған пирожналарымыз. Қазір енді әсемдейміз. Мен басында осылайынан подложкаға жинап алдым. Одан соң қонаққа апаруға ыңғайлы торт салатын үлкенірек ыдысымызға салып алдым. Жүктің астына крем жақтымды, жаңағы торттың ыдысына орнаттым. Және 8-ді жоғарғы жағына қойып, март деген жазуын төмен қарай жазып едім.
өте әдемі, әсерлі, бір күшті көрініп кетті. Сіздер де солайынан егер ыдыста үйге тарелка, сервировочный тарелкада жинайтын болсаңыз, 8-ді жоғары қарай қойып, март деген жазуын төмен қарай орнатсаңыз, өте әдемі көрінеді екен. Көктем мерекесі болғандықтан кондитерлік дүкеннен осындай гүлдер сатып алған болатынмын. Гүлдерді қойып, оның қасына жапырақтарын тізіп шықтым. Жаңағы жасаған печеньемізді қойдым. Әсемдеу өз қалауыңызша, талғамыңызға қарай әсемдей бересіз. Осындай кондитерлік посыпкалар, жылтырлар сеуіп шығам. Ең үстіне менің ұмытып кеткенім қант ұнтағын сеппеппін. Сіздер қант ұнтағын сеуіп қойсаңыздар, өте әдемі, күшті көрінеді. Мен деген жолдасымның туған күніне цифра тортын жасағанмын. Тура осы коржықтардан, тура осындай креммен цифра тортын жасап, бетіне қант ұнтағын сеуіп едім. Богато, шикарно көрініп кетті. Менің каналыма қоңыраушамен тіркелуді ұмытпаңыздар. Алда талай дәмді, тәтті рецепттермен бөлісемін. Аналарыңызға, әпкелеріңізге, үйге келетін қонақтарға осындай торт жасап қуантып қойыңыздар. Қолдан жасалған сыйлықтың ең күштісі осы. Дәмі деген тіл үйрет, жұп-жұмсақ жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.